Алматы алып шахар. Оның әр бұрышы тарихтан сыр шертеді. Ал көркімен көпті тамсандырған қаланың бейнесі алақандағыдай көрінетін Көктөбенің өзі бір төбе. Қала күні қарсаңда әріптесім Мадина Оқастың бейне материалы. Көктөбеде басқасын былай қойғанда телемұнараның өзі әлемдегі ең биік деп саналады. Теңіз деңгейінен 1080 метр биіктікте. Іле Алатауының бөктерінде орналасқан мұнара 10 балдық жер сілкінісіне де төтеп бере алатындай беріктікпен салынған. Ал демалыс аумағының өзінде Көктөбемен астасатын бірқатар орындар бар. Ағылшындық Битлз тобына арналған бұл монумент жалпы аталған топтың ТМД елдеріндегі екінші ескерткіші. Ал әлем бойынша Битлздің толық құрамы жасақталған архитектура тек Көктөбеде ғана бар. Байқасақ, күллі Алматын айтпағанда бір ғана Көктөбенің өзі әлемдік рекордтардан көш бастап тұр. Мұндағы аспалы жолда ел және жаһан жұрты асыға келетін мекенге айналып үлгерді. Бұл аспалы жолдың ұзындығы 1620 метр, ал жалпы үстіңгі және төменгі станциялардың биіктігі айырмашылығы 250 метрді құрайды. Әрқайсысына 8 адамнан сиятын дәл осындай 17 кабинамен 1 сағатта 750 адамды тасымалдауға болады екен. Шаһардың көрікті келбетін тамашалауға келгендер де көпшілікті қала күнімен құттықтауды ұмытпады. Тұрғындар үшін де, қонақтар үшін де Алматы алып жүректің бір бұрышындағы ыстық мекенге айналғалы қашан. 95 жыл Ираннан көшіп келдім, Маңғыстауда тұрам. Бүгін мына Алматыға келдік, осындай бір көрейік, қыдырайық. Көктөбені көріп жатырмыз, Алматы үлкейген, бұрынғыстан қатты үлкейген, дамып жатырмыз. Мыңда бір шүкір. Біздің кеп жүрген жеріміз, жақсы көреміз осы Көктөбені. Көктөбенен бүкіл Алматыны көргенде айтады ғой, алақандағыдай деп, тура сондай, біз жақсы көреміз. Біз бұрында кезінде ата-анамыздың суретінен көрсет, көркем жері осы Көктөбе дегенше. Әдемі, Көктөбе әдемі, Алматы қаласындағы көркем жерлердің бірі болып саналады. Және де келатқан халқымызды қала күнімен құттықтаймын. Алматы ел мәдениетінің астанасы. Ол ғылым мен өркениеттің ордасы. Ал талай жүректің қылын шертіп, сансазға себеп болған Көктөбенің өзі шаһардың негізгі құндылығының бірі емес пе? Мадина Оқас, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.